Ұлы жеңістің 78 жылдығына орай әрбір елді мекендерде мерекелік шаралар жасалды. Отан алдында от кешіп, сұрапыл соғыстың талай қиыншылықтарын басынан кешкен ел азаматтарын ұмыт қалдырмау, оларға деген сый қошемет көрсету кейінгі буынның парызы. Болашақ ұрпақ үшін азаматтық борышын қан майданда өтеу маңдайларына жазылып, ел мен жердің тыныштығы үшін 6620 ер азамат шу өңірінен майданға аттанған. Ұлы жеңістің 78 жылдығына арналған шара Шу қаласындағы темір жол бекетіндегі алаңда орналасқан жеңіс солдаттарының ескерткішіне гүл шоқтарын қоюдан басталды. Еске алу шарасы аясында Сәду Шәкіров көшесінің бойындағы Сәду Шәкіров ескерткіші, Шу қаласындағы жеңіс саябағындағы Кеңес одағының батыры Саттар Естемесовтің еңселі ескерткішіне және аудан орталығындағы Төле би ауылындағы Даңқ аллеясындағы мемориалдық кешеннің белгісіз солдат ескерткішіне гүл шоқтар қойылды. Біз енді мектепте оқып жүргенімізде біз әкеміздің герой екенін, осындай жерде соғысқанын бәрін біз білмейтінбіз. О кісі бізге айтпайтын. Бірақ білетінбіз. Жаңағы әдемі медальдары, несі оның қандай медаль екенін де біз ол кезде түсінбейміз ғой. Кейін-кейін ғана білдік. Әкеміз кеткенде білдік оның бәрін. Ол кісі ерте кетті. Атаулы шараға аудан басшысы Бақытжан Жәнібеков қатысып, тыл және еңбек ардагерлеріне құрмет көрсетті. Жиналған көпшілік майдан даласындағы қайтыс болған отандастардың ескерткішіне тағзым етті. Бүгінгі 9 мамыр ұлы жеңіс фашистік Германияны жеңген және қызыл туын рейхстагқа тіккен біздің кезіндегі Кеңестер одағының жеңісі құтты болсын. Енді ол тарихқа мәлім. Біз ол кезде Қазақстан немесе Беларус, Украина, Ресей деп бөлінбейтінбіз, біз 15 республикалық құрам болатынбыз. Бүгінгі жеңіс күні құтты болсын. Барлықтарыңызға шаттық, қуаныш, бақыт тілеймін. Ең басты зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Мерекелік шара Төле би ауылының Даңқ аллеясында концерттік бағдарламалармен жалғасын тапты. Мажан Нұрмысыр, Жұмахан Чекаев, 77 News, Шоу Дана.